Елімізде 500-ге жуық сынып жаңа оқу жылдан бастап ағылшын тілінде оқытылмақ. Жоғары сынып оқушылары білім берудің жаңа әдісіне өз еркімен көшуге ниет білдірді. Бұған ата-аналар да келісіп отыр, дейді білім және ғылым министрі. Үкімет үйінде өткен брифингте Ерлан Сағадиев 100 нақты қадам ұлт жоспары аясында жүзеге асып жатқан өзгерістер туралы мәлімдеді. Бүгінде мектептерде сабақ беретін 4000 ұстаз ағылшын тілін үйренген. Шет тілін 42 айында тағы 8000 мұғалім меңгермек, бұл үш тілді оқыту жүйесіне көшудің алғашқы қадамы. Айта кету керек, қазіргі таңда қазақстандық оқушылардың 90% қазақ тілінде білім алады. Биылғы түлектердің 76% ұлттық бірыңғай тестілеуді ана тілінде тапсырған. Аса назар аударатын проблеманың бірі, мына 500 мыңға жуық орыс мектептерінде оқитын балалар қазақ тілінде сөйлемейді. 11 жыл оқыса да бәріміз түсінеміз, әдістеме нашар, дұрыс емес, жаңа әдістеме дайын. Биыл оны эксперимент ретінде мектептерге береміз. Бізге 1000-ден астам мектеп жаңа әдістемеге жазылған. Ұлт жоспары аясында 12 жылдық білім беруге 2019 жылы толық көшуде қарастырылған. Қазақстандық оқушылар 0-ші сыныптан бастап оқылатын болады. Осылайша балаларды 1-ші сыныпқа дайындаймыз, дейді Ерлан Сағадиев. Өйткені бүгінде мектеп табалдырығын енді аттаған бүлдіршіндердің 15% әріп танымайды. Ал жаңа жүйе бұл олқылықты жояды, деп сенеді министр. Оны толығымен іске асыру үшін 2019 жылға қойып отырмыз. Сонда 2019 жылда 1-ші сыныптың оқулықтары екі жаққа бөлінеді. Біреуі әліппе болып нөлевой классқа барады. Ана тілі ол 1-ші сыныпта сонымен қалады. И қазіргі уақытта бар оқулықтар дайын. Эксперимент ретінде бізде 100-150 мектептер оған қатысып, бірінші жаңа оқу жылынан бастап экспериментке кіреді.